Free Fire сыныбы, чё там мә, тәй жақ қағамыз қалай кеттан супергеройлардан. Болды, бүгіннен бастап біз оларды женемізе. Так, не істейміз, жігіттер, не істейміз? Короче, давайте, дайындалайық та. Анда оружие дегендер алып барайық, дубинка. Қайдағы оружие, не айтпатсын, қайдағы оружие, болмайды ол, дубинка деген нәрсер керегіміз қой. Өзімізге жаттығы керек, жігіттері. Бет алды бара берген болмайды, давайте жаттығып барайық та, жаттайық. Білем ғой жаттығы керекен, енді сұрап тұрмын ғой, не істейміз, конкретно айтыңдаршы, қандай жаттығы жасаймыз? Короче, менен сұрандырсай, ол жағын. В общем, қарандар, әншіден магнитофонды көріндер ма? Соған Қайрат Нұртас музыкасын оқ қоямыз. Одан кейін барамыз да штанганы көтеріп, одан кейін турникқа мініп, асылып, тартылып ше, содан кейін гантельдер алып, бит суған качет етеміз ғой. Болды ғой жігіттер, смело ғой, смело. Любой стрелкаға барамыз ғой сосын. Скайлер, сен мә қатырдың ғой. Қайрат Нұртас музыкасын есе, қойғаннан кейін нормальный музыка болу керек қой. Қалай тренировка жасайсың, қалғанын барлығына келсем базар жоқ. А чё не опты? Қайрат Нұртас не сен? Тақияна тар келді ма не? Максим, мә, аузын дамыл таппайды екен бар ғой. Қашан қарасам да бар ғой. Әйтеуір бір нәрсе ішіп атасың, жеп атасың. Мә, сен өзі күніне қанша литр су ішесің? Ол күніне 10 литр су, 10 литр кофе, 10 литр шай ішеді ғой. Мә, не бәре сонда қанша болып кетті? Так, 10 қосылған, 10 так қосылған. 30 ғой, мә, соны есептемей айтсың ба? Қойыңдаршы жігіттер, давайте бастайық та жаттығуды. Әлде бір басқа идея бар ма? Давайте бір нәрсе істейік та, енді бізге дайындалу керек, енді болмайды ғой бұл жүрген. Алоге, менде мощный идея бар. Айтайын ба? Міне Джокер болмаса, сендер үндемейсіңдер. Давай, Джокер, айтқан екі идеяңды көрейік. Бірақ бар ғой, алоге, оны айтсам бар ғой. Сен сосын маған ұрысып бересің ғой. Ұрысасың, соны айтпаймын мен. Ұрысамын? Жоқ, ұрыспаймын, айтар. Ұрыспаймын, қайдағы ұрыспаймын, айтшы. Короче, дайындалмаймыз, дым істемейміз бар ғой. Жай ғана барамыз стрелкаға, осындай темірлерді алып шығамыз. Тасташы ана темірді, алдында ғана айттық қой, саған ондайды қолдануға болмайды деп. Ұрысасың, қайттан бастадың ба, Джокер? Бірақ жігіттер бар ғой. Негізі қолдануға да болатын секілді. Қайтесіңдер оны қолданып, жігіттері ұмытып қалдыңдар ма? Біз кімбіз? Біз Free Fire сыныбымыз жігіттері. Біздің күш деген бар ғой, километр ғой, дух дегенде километр. Бүгіннен бастап, короче, тренировка бастаймыз. Осы жаттығу алаңынан бар ғой, біз корольдер боламыз. Бұл жерде бізден артық ешкім болмайды, түсіндіңдер ма? Бұл жерде біз король боламыз. Чё там, қайсы ана король болам деп отыр ма? Тренировка жасаймын дейма. Ну-ка, келіндер. Мына жаққа барлығы жиналып қапты. Кел жасайық та тренировка. Халқы, братан, қарасайшы мына қаншама көп қой. Бұл білесің ме не деген сөз? Барлығынан доп жасап ойнауға болады ғой. Ойбай, жо керек емес, доп, дәл допты жасаудың қажеті жоқ бар ғой. Жарайды, мен енді онда үйге қарай қайта берейін. Мен жаңағындай мына жақ мына жақты жабық екен да. Сіз ашпайсыз ба? Жоқ, ашпай-ақ қойыңыз. Мен мына жақтан басқа жол тауып аламын ғой. Жарайды, жігіттер. Так, не істеймін енді, мә, қайта есікке кірсем екен. Давайте, мен кеттім онда. Так. О, міне мына жер есік тұр екен. Осы есікке кіріп кетейін мен. Мынау да жабық екен ғой да. Так. Мә, дәл осындай кезде барлығы жабық болып қалады ғой. Не істеймін. Құрсын, мына мүмкін кете салшы. Әйтеуір кетсем болды ғой тезірек. Мынау скайлердің очкиін ауыстыру керек қой. Көзі көрмей қалған ба? Қайда кетіп бара жатыр өзі? Әлде біздің қорқып қалды ма? Чё там, кім король? Давай тренировка жасайық. Жоқ, халық ол біз емес қой айтқан, оны скайлер қой айтқан. Жаңа корольміз деп тренировка жасаймыз деп. Біз негізі біз жай келгенбіз ғой қыдыруға. Дану қыдырасыңдар ма не? Кеттің онда бірге қыдырайық. Қайда барасыңдар? Давайте біз де қыдырамыз. Жоқ, қыдырамыз деген кезде қыдырмаймыз, оны жай айтып отырмын ғой. Біз не ғой, жұмыс істеу керекміз, жұмыс істейміз. Бізге жұмыс істеу керек, мә, жұмыс деген жер. Дану, жұмыс істейсіңдер ма не? Бізге де жұмыс істеу керек, ақша керек. Давайте бірге жұмыс істейік. Қайда барасыңдар? Халық, не бәле, сен ақымақсың ба? Сенімен бірге жүрмейтініміз көрініп тұр ғой. Алоқта сен де айтпайсың ба? Не содан қорқып тұрсың ба? Болды, халық, болды, әрі қарай кетіңдер, немесе біз кетеміз. Аюдың қонжығы? Сен қайдан пайда болдың, не? Аюдың қонжығы дейтінде сен не мені зоопарктан тауып алдың ба не? Дану, сен не маған сөз қайтаратындай менімен айтысың келіп тұр ма не? Айтыс дейтінде сен не мен қолымда домбыра көріп тұрсың ба не? Айтыс үшін не міндетті түрде домбыра керек па не? Енді не домбырамен айтыспағанда сен не гитарамен айтысасың ба не? Сен не біреудің гитарамен айтысып жатқанын көріп пе едің не? Шыры, болды, әрі қарай айтыспай ақ қой, керек емес. Анау халық дегендер өте қауіпті ғой, сен оны жеңе алмайсың ба? Бір керек емес. Қалай сонда жеңе алмайды? Жеңе алады, ол айтпа. Молодец, шыры, күшті айтысып отыр, молодец.
бірақ сен айтыстан жеңсең де, бәрібір төбелестен бізді жеңе алмайсың. Базар жоқ. Ал супергеройлар, чё там, не отыр, каникул қалай отыр, барлығы жақсы ма? Бір жерге барып, демалу керек еді. Қай жаққа барамыз, бір қаланың сыртына шығып па, шашлық жасап па, да? Қайтеді оны, Тор? Тор, братан, одан да бар ғой, кешке қарай қалаға шайықта. Мына біздің екі камерамен бар ғой, кәдімгі қалада суетолық болып жүрді да, туда-суда. Қой шей, қайдағы суетолық, бет алды жүріс, дым пайдасы жоқ шей. Соны айтам, Флэш, сен бензин де құймайсың ғой, жай бет алды жүргенге мәссің. Жігіттер, оны қойындар ше, одан да ана Free Fire сынып айтындар сеш мә. Ана Free Fire сыныбы бар ғой, бізден жаман таяқ жеді ғой, білесіңдер ме? Сол ғой, өздерін шығып келіп бізді сындырамыз деп ойлады ма? Білмеймін ғой, ақыр сонда өздері ұйықтап қалды ғой. Бірақ біздің Дэдпулды ұйықтап қалды ғой. Дэдпулға тиіспеңдер, Дэдпулдың арқасына жеңдіңдер. Ол тырысып до конца төбелескеннен кейін ұйықтап қалды ғой, қашып кеткен жоқ. Нағыз досы жігіттер. Мына велосипед немене өзі, осыдан артық қатты жүре алмай ма? Қашан бойым өседі екен, бір машина алу керек еді, бір мотоцикл ма, білмеймін, бір нәрсе алу керек еді. Ана супергеройлар қайда екен? Жігіттер, ана жаққа қараңдар, кукла билеп жатыр ғой, оған не керек? Ақсерек, көксерек, бізден сізге кім керек дейсің ғой? Жігіттер, тез тез қашыңдар, қашыңдар, жерге қашыңдар деймін. Кукла билеп, сабыр сабыр, түсінбедім, кімнен қашамыз, қайда қашамыз, не үшін қашамыз? Братан, ана жақтан талпа Free Fire сыныбы сендерге келатыр деп естідім, байқаңдар. Free Fire сыныбы ма? Келе берсін, келе берсін, бізге жақсы ғой. Соны айтам, мә, келсін келсін, қазір бір екі ударымен ұйықтатамыз ғой. Сендер не түсінбейсіңдер ма? Жігіттер, ол келген кезде жай келмейді ғой, талпамен келеді ғой, дайындалып келеді, тренировка жасап келеді ғой, білесіңдер ма? Халықтармен тренировка жасаған дей ма, бір нәрсе дейді ғой сондай. Олар не істесе де соны істесін, бірақ мен ешкімнен қорықпаймын. Қайда олар, келсін. Қайсы мынау? Ассасин сен ба? Не бәле, қайдан шықтың, сен ана жақтан шықтың ба? Мен ниндзямын ғой, ұмытып қалдың ба? Мен кез келген жерден шығамын. Кез келген жерден шығасың ба не? Қой, прикинь, бұл шай ішіп отырсаң да, шайдың ішімі кесенсең бұл шығып жатса, мен ассасинмін, ниндзямын деп, прикинь. Кукла Билли, прикол приколмен, бірақ біз ешкімнен қорықпаймыз шынында да. Менің балғам барда біз барлығына төземіз. Мен мына балғамен бар ғой, кез келген адаммен төбелесем бар ғой. Үлкен болсын, здоров болсын, качок болсын, арық болсын, барлығын сындырам, барлығын істей аламын мына балғамен. Барлығын істей аламын, бірақ шегені қаға алмаймын десең. Болды, түсіндіре түсіндіріп кеттік. Келді ана, келді. Айттың ғой сендер, жігіттер керек деп. Сендер сенбедіңдер ғой маған. Жігіттер, сендерді осындай қиындықта қалдырады деп ойлап тұрсыңдар ма? Конечно қалдырамын сендерді. Құрсын, қазір мен де таяқ жаққа жүрсем, қой құрсын, тезірек кетіп қалайын, кетіп қалайын, тезірек, бас бас бас. Әйтеуір келдік па, қазір сындырамыз. Жігіттер, уайымдамаңдар, уайымдамаңдар, қазір Тор барлығын шешіп тастайды. Мына балғанмен бар ғой, қазір кез келген жерімді сындырам, жігіттер. Қайсы? Чё-то мыналар көп сияқты ғой. Жарайды, құрсын, жігіттер, там біреу сөйлесетіндер бар ма? Барып сөйлесе салыңдар, мен мына жерде күте тұрайын. Сосын бір нәрсе болса маған айтасыңдар ғой, чё-то мыналар көп сияқты ма? Супергеройлар, не болды? Сендерге Free Fire сыныбы жауап қайтармайды деп ойладыңдар ма не? Давайте, кім шығады араларынан? Біреулерің шығыңдар, келдер, сөйлесейік конкретно. Сен қорқып тұр деп ойлап тұрсың ба бізді? Давай давай, кел кел, алок, сен ба менімен сөйлесетін? Сен не әңгіме айтып аласың? Сен сөйлесуді білмейсің ғой конкретно. Қалай сөйлесу білмеймін сонда? Веном, сен не кішкене былай құтырып кеттің деп өзіңді ойламайсың ба? Байқа, таяқ жейсің оңбай. Сендердікі жай ғана сөз ғой, конкретно не істей аласыңдар? Сендер сөйлейсіңдер, сөйлейсіңдер, бірақ іске келген кезде ешқандай іс әрекет жасай алмайсыңдар. Да ну мә, сен бергеші не деген келіп тұр? Алып бардан қалай жылап тұрсың маған? Мен сенің орнында болсам бар ғой, сразу на месте шапалақ беруші едім ғой. Давай конкретно, шапалақ болса шапалақ, төбелесесіңдер ма стрелкада конкретно? Давай конкретно, жүрш, кеттік кеттік ше, мына зданияның артына барайық конкретно. Жеге кеттік, талпа на талпа болады қазір. Ассалаумағалейкум достар, ассалаумағалейкум, сіздермен бірге мен Капитан Америка, және бүгінгі ең үздік комментарийлермен сіздерді мен таныстырамын. Алдыңғы видеода сіздер 1137 комментарий жазыпсыздар, солардың ішінен ең бірінші болған біздің Сега КЗ каналының күшті подписчигі ол Дулатчик. Білесіздер ме неге Дулатчик бірінші болды? Себебі Дулатчикта қоңырау басылып тұр достар, егер сізде қоңырау басылып тұрмаса, басып кету
көрсетуді ұмытпаңыздар. Ал ең күлкілі комментарий топтамасына кіретін Дэни Ислам деген Сега КЗ каналын тағы да бір күшті яры фанаты достар. Ал ең көп лайк жинаған комментарий ол Мадияр Марат деген тағы да бір Сега КЗ каналының топ подписчигі. Дәл осындай керемет подписчиктерден кейін біз ең үздік комментарийлер топтамасына көшейік. Оған кіретіндер: бірінші Бакош КЗ, Ақтоты Шыны Кул, Өзгеше FF дейді, Майрам Кул Омарова, Абдуллах Рустам, Бекзат Дарубай, және Жарқынай Уркинбаева деген Сега КЗ каналының топ подписчиктері. Білесіздер мен, дәл осындай топ подписчиктер тек қана лайк пен қоңырауды баса ғана қоймай, комментарий жазып қана қоймай, сонымен қатар Сега КЗ каналының екінші арнасына тіркеліп, одан кейін үшінші арнасына тіркеліп кетуді ұмытпайды достар. Ал енді дәл осы керемет видеоны ары қарай тамашалайық. Ассалаумағалейкум достар, ассалаумағалейкум. Бүгін біздің жиналған себебіміз ол мектеп стрелкасы достар. Я, осы стрелканың жүргізушісі мен Стив боламын, немесе Майнкрафт адамы. Барлығы мені күтіп тұрген, конечно күтіп, өйткені мен ең үздік жүргізушімін ғой. Так, енді біз осы қатысушыларымызбен танысақ. Ең бірінші әрине ол Free Fire сыныбы. Түрлерін қарандаршы достар, кәдімгі дайындалып өштесіп жүр. Олар жеңеміз деп өздеріне кәміл сенеді, бірақ олардың қарсыластары легенда болып кеткен супергеройлар сыныбы. Олар да өздерінің жеңістеріне сенімді, себебі олардың қатарынан бүгін ассасин қосылды. Я, дәл сол ниндзя достар. Ал біздің стрелка болатын болса, осындай керемет сұлу табиғаты тамаша жерде өтен деп тұр. Абай Құнанбаевтың бір өлеңі бар ғой: жазды күн шілде болғанда көкірек шалғын бәйшеше. Стиве, қойсай, болды, бассасыншы стрелканы күтіп отырмыз ғой біз. Ой, кешіріңіздер, кішкене табиғатты көріп андай шабытым ашылып дегендей сондай болып кетті. Так, мына жақта маған достар хабарлама келіп жатыр. Хабарлама бойынша бізге стрелканы бастау керек дейді. Енді хабарлама дегеніңізге тура айтып жатыр да просто. Так, жігіттер, ондай былай жасайық. Ешкім ешкімді тырнамайды, ешкім ешкімді тістемейді, сосын жыламайды. Ойбай, полиция шақырып ондай болмасын, жарай ма? Ал мен не істеймін? Мен ана жаққа қарап барып тұрамын. Е, құрсын, тезірек қашып кетейін, мә төбесі басылып кетуші. Ал Free Fire сыныбы, кеттік, ал бастайық мына көптен күткен стрелканы. Көрсетейік сендерге біздің кім екенімізді. Бұл стрелкаға сендер өздерің шақырыптар өзді. Енді соған өкінетін боласыңдар. Енді бәрі стрелкаға ешқашан келмейтіндей боласыңдар. Бәрі сендерге біз супергеройлар Джокер, Гордон, Дэдпул, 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 Дэдп
осыны жаттама. Шығармадыз ғой. Ерте барып айтатын боласың. Мен болдым сізге қайын жақпастым. Мыналар кемене сен Жігіттер болды жетеді. Одан артық мен мынаған қара алмаймын. Болды, жарайды, түсінікті. Free Fire сынып қойыңдар. Мән есепті станциялар мыналарды кәдімгі бір жерге жинап, мусор сияқты жинап қойыпсыңдар ғой. Иә, оларды біз қоқыс сияқты жинап қойдық. Өйткені олар біз үшін жай ғана қоқыс. Мә, енді не айтарымды білмеймін, даже енді комментарийімде жоқ мен енді. Базар жоқ енді. Не дейміз енді? Мә, супергеройларға көмек керек сияқты ғой чота. Міне, бүгінгі стрелкадағы төбелес мықты болды. Супергеройлар да, Free Fire сыныбы да барынша тырысты. Бірақ супергеройлар оларды жеңе алмады. Супергеройларға көмек керек секілді. Мектеп оқиғасын жалғасын көргілеріңіз келсе, лайк басып, комментарий жазып, Sega KZ каналына тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Келесі бөлімде кездескенше.